Сондай ақ мемлекет басшысы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы Марат Омаровты қабылдады. Ол президентке агенттіктің бақылау функцияларын орындау барысы, оның ішінде экономиканы монополиядан арылту жөніндегі құқық қорғау органдарымен бірлескен жұмыстар туралы есеп берді. Сонымен қатар Марат Омаров агенттіктің 2024 жылға арналған жоспары жайында айтты. Кездесу соңында Қасым Жомарт Тоқаев ведомстваның жүргізіп жатқан тексеру жұмыстарына, сондай ақ шағын және орта бизнес қорауға әрі өркенді өтуге қатысты бір қатар тапсырма берді. Орындалған нұсқамалардың үлесі 90,3%-ға жетті. Сондай ақ саланы цифрландыру барысы туралы баяндадым. Бүгінде агенттікте бәсекелестің жай-күйін талдау үшін ақпараттық талдамалық жүйе іске қосылды. Ақпараттық жүйе дерекқоры әзірлендіру және картелдік сөз байланыстыруды тану үшін жасанды интеллект элементтерді енгізіледі.